Назарбаев зияткерлік мектептері бірінші сыныпқа арналған білім беру ресурстарын ұсынады. Қызықты әрі тартымды, әріпті тез танытатын Әліппе оқу әдістемелік кешенімен таныс болыңыз. Мұғалімге түрлі тәсілдеме мен инновациялық технологияларға сай тиімді оқу үдерісін ұйымдастыруды қамтамасыз етеді. Ұсынылған материалдар Ахмет Байтұрсыновтың жалқылаулы жалпылау әдісі негізінде әзірленді. Әліппе кезеңіндегі әр сабақ мазмұны баланың ана тілінде хат танып, сауатты жазуына бағытталған танымдық тапсырмалар жүйесінен тұрады. Ойлан айдары жалқылаулы жалпылау әдісі негізінде сюжетті сурет бойынша тіл дамыту, сөз ішінен жаңа дыбысты ажырату, дыбыстық буындық талдау жасау дағдыларын бекітуге арналады. Оқы айдары материалының тілі жатық, оқуға жеңіл, сөздерді тұтас оқытуға Жакода әдісі қолданылады. Алған білімін жаңа жағдайда қолдану, дағдыландыру тапсырмалары қарапайымнан күрделіге қағидасымен ұсынылды. Тапсырмалар бала бойына ұлттық құндылықтарды сіңіріп, әдептілікке баулиды, халқымыздың ұлттық өнерімен, салт дәстүрімен таныстырады, оқушының қоршаған ортадағы өмір қауіпсіздік негіздерін сақтауға баулиды, оқушыға жақсыдан өнеге алып, армандауға мүмкіндік береді. Штрих-кодпен берілген аудиоматериалдар тіл ұстарту, ойнай отырып мәнерлеп оқу, сөз мағынасын түсіну және талқылауға негіз бола алады. Дәптерде көркем жазуға, өзіндік жұмысқа бекітуге арналған тапсырмалар қамтылды. Әр сабақта өзін өзі бағалау, кері байланыс функциясы берілген. Сызба, кесте, инфографикалардан ақпарат алу функционалдық сауаттылықтың негізін қалауға түрткі болады. Қызықты әрі танымдық тапсырмалар баланың ой өрісін, тілдік дағдыларын дамытады. Мұғалімге арналған әдістемелік нұсқаулық тиімді сабақты жоспарлауға септігін тигізеді. Біздің сайттарға кіріп, таңдауыңызды жасаңыз.